Сәлем, достар! Бүгінгі түс жору шығарылымда түсіңізде зомби көрсеңіз, қалай жорылады? Ең алдымен каналыма подписаться жасап, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастайық. Исламдық түс жору бойынша, зомби көрсеңіз, басқа елге ұмытылмас саяхат жасайтыныңызды білдіреді. Ерлер үшін кәсіби қызметіндегі сәтсіздіктер, ал әйелдер үшін денсаулыққа байланысты шамалы проблемалар болуы мүмкін. Түс жорыған кезде егжей-тегжейлерге назар аудару керек, тіпті мұндай қорқынышты көрген адамның өзі маңызды. Көбінесе түсте көргендеріне қарама-қарсы мағынаға ие жағымсыз эмоцияларды тудыратын қорқынышты және қорқынышты нәрсе керісінше қуанышты білдіреді. Түсіңіздің түсіндірмесі қорқынышты тіршілік иелері үлкен тосын сыйды уәде етеді деп айтады. Сіздің өлшенген өміріңізде кенеттен күтпеген оқиға орын алады, сондықтан сіз оған алдымен сене алмайсыз. Бірақ бұл шынымен де жағымды тосын сый болады, ол сізді қатты қуантады. Зомбилердің қала көшелерімен қалай жүргенін көру сіздің жеке кеңістігіңізге қандай да бір басып кіру мүмкін екендігі туралы сигнал. Біреу сіздің жеке өміріңіздің егжей-тегжейлерін білуге тырысады. Басқаларға, әсіресе бейтаныс адамдарға абайсызда сенбеу керек. Егер түсінде тірі өлілер немесе зомбилер шабуыл жасаса, онда сіз қорықпауыңыз керек. Ұйқы бұл қорқынышты белгі емес, бұл сіздің негізсіз уайымдарыңыздың көрінісі ғана. Түсінде сіз сізге шабуыл жасаған құбыжықтармен күресе алдыңыз. Бұл сіздің жасырын ішкі ресурстарыңыздың іске асырылмаған мүмкіндіктердің көрінісі. Түсте сіздің дағдыларыңызды толық пайдаланбағаныңызды білдіреді. Өмірде көп нәрсеге қол жеткізу үшін өзіңізді қабылдауға, таланттарды белсенді қолдануға уақыт келді. Егер сіз өзіңіз зомбиға айналсаңыз және түсінде белгілі бір кейіпкерлердің сізге тым басым екендігі туралы сигнал. Сіз оны байқамасаңыз да, сіздің әрекеттеріңізді басқара отырып, шешуші мәнге ие адамдардың сізді осылай басқаруына жол бермеу керек. Есіңізде болсын, сіз ересек, жетілген адамсыз және мінез-құлық желісін өзіңіз таңдайсыз. Түсіңізде қасыңыздан бір зомби өтіп кетіп, сізге тиіспесе, бұл өте қолайлы белгі. Қиыншылықтар мен қиындықтардың шындығы іскерлік пен беделге әсер етпей өтеді. Түсінде ер адам зомби көрсе, әдемі жанкүйердің көрінісін бейнелейді. Үйленбеген қыз үшін түсінде зомби көру сәтті некені уәде етеді. Жүкті әйел түсінде зомби көрсе, егіздердің болуы ықтимал. Достар, осыменен бүгінгі түс жору шығарылымы аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше сау болыңыз!